Бүгін тақиялы переште Тайлақтың анасының туған күні. Біртуар актриса, қазақ өнерінің жарық жұлдызы Әмина Өмірзақованың туғанына 100 жыл толып отыр. Сахна саңлағының өмірден өткеніне 13 жылға жуықтаса да, ол сомдаған кейіпкерлер әлі қалың көрерменнің көз алдында. Бұл 1945 жылы түсірілген «Абай әндері» фильмі. Әмина Өмірзақованы кино әлеміндегі жұлдызын жаққан тұңғыш туынды. Басты рөлдің бірі Ажардың бейнесін сомдайтын актрисаны сценарий авторы Мұхтар Әуезовтің өзі бекіткен. Мұхтар Әуезовтің «Абай әндері» шығармасына кино түсірілді. Мұхаңның өзі сценарийіне қатысты. Басты рөл Ажарға сұлулар іздеп бәйге жариялады. Мен де суретімді өткізе салдым. Бірақ үміттенбедім, өйткені ол кезде сұлулар көп болатын. Мұхтараға өзі келіп, сұлуларды таңдады. Мен алатын болып шешіпті. Ол кісіге бәрінен бұрын көзі мұнапты. Қуанғанымнан, менің пұшық мұрным өтіп кетті деп, айқайлап жібердім. Пұшық мұрынды қыр мұрын жасады, әп әдемі Ажарға айналдым. Кинодағы тұңғыш рөлімді сәтті ойнап шықтым. Алғашқы кино рөлінен соң атасқақтай түстеді Әмина Ерғожағызы сахнадан қол үзген жоқ. Сол жылдары бой көтерген балалар мен жасөспірімдерге арналған театрға орналасып, өмірінің соңына дейін өнер көрсетті. Әуезовтің Мөржанынан бастап, Мүсіреповтің Баяны, Шиллердің Луизасы, Айтматовтың Алтынайы, Ақтановтың Гүлжамалы сияқты ондаған кейіпкерді сахнаға алып шығып, қазақ көрерменнің жүрегінен мықтап орын алды. Әмина апам өнердің анасы қазір. Біз бәріміз мақтанышпен еске аламыз. Енді сол күшік күйеуді сол кезде мен қызын ойнап Әмина апайдың жүрсем, кейінгі кезде мен сол Әмина апам ойнаған рөлді мен ойнадым. Сол кісінің ізбасары болғаныма мен өзімді бақытты актриса деп сезінем. Абай әндерінен соң Әмина Өмірзақова «Қыз жігіт», «Қанатты сый», «Жамбыл» сияқты бірқатар киноға түседі. Ал 1963 жылы режиссер Александр Карповтың «Ана туралы аңыз» фильмінде басты рөлді сомдайды. Кейіннен картина қазақ кинематографиясындағы ең бір табысты туындының біріне айналады. Фильмге мемлекеттік сыйлық, ал қазақ анасына тән қасиеттің барлығын бір бойына сидыра білген актрисаға бүкілодақтық кинофестивальде ең үздік әйел рөлі номинациясы табысталады. Ол кісінің мимикасы ғажап болады. Ол кісінің көзі, отты көзі, ол жағалай бәрін бірден көріп қалады ғой. Не ойлап тұрғанын да көріп қалады. Бет әрпетінің өзінің қандай керемет, қандай жанрға салсаң да мимикасы қандай ол кісінің. Драмаға сал, трагедияға сал, комедияға сал. Қай жанрда болсын ол кісі шыңына жеткізіп ойнайтын. Бәрін айтта, бірін айт. Сенің қуанышыңды қашан көремін. Қазақстанның халық әртісі Роза Әшірбекованың бұл сөзін тақиялы переште картинасы растай түседі. Алдымен драма жанрының шырқау шегіне жеткен актриса өзін комедияда да мойындата білді. Әсіресе Шәкен Аймановтың әйгілі фильміндегі Тана рөлі. Бақытты өмір сүрсін. Екі алтының арасында жүрмен қалай жаман ойнауым керек? Тұрыстым, сценарийді жаттайым, оқимын, бойыма сіңірем. Әмин апам кейде айтып қояды, мына сөзді бұлай айту керек еді ғой дегенде. Сол екінші дубльде сол Әмин апамның айтқанын етіп орындап, тумаса да туған анамдай болды. Қазақ өнерінің анасы. Біз бүгін тілдескен театр және кино өнерінің майталмандары Әмина Өмірзақованы осылай атап, жарқын бейнесін сағына еске алды. Бұл оның фильмдегі рөлдеріне емес, өмірдегі аналық қамқорлығы мен мейірімділігіне байланысты дейді олар. Биыл Әмина Ерғожағызының 100 жылдығы ЮНЕСКО көлемінде атап өтілмек. Ал республикалық деңгейде жоспарланған шаралар бір жылға жалғасатын болады. Нұршапағат Несіпбаев, Наурыз Базаров, Хабар 24, Астанадан.